Осы алдымен зікір дегеннің не екенін адамдар түсінейік дегім келеді. Екіншісі Алла Тағала Рағат сүресінде, Рағат сүресінің 28-ші аятында айтады. Бұл жерде де осы біздерге мұсылмандарға бұрып келіп айтады. Не дейді? Әлә би зікриллахи тәтмәиннул құлуб. Алланы еске алу менен қара осы жерде не деп жатыр енді? Әлә би зікриллахи деп жатқан, зікриллахи деп жатыр ғой. Алла Тағаланы еске алумен, тек қана Алланы еске алумен ғана жүректер тыныштық таппайды ма дейді. Біздің неге жүректе тыныштық жоқ? Сен ла иляха илляллах, ла иляха илляллах деп отырасың жай. Субханалла, субханалла, субханалла деп отырасың, бірақ уайым сенде бір, басқа бір уайым бар. Дүниенің уайымы ғой. Иә, неге анау үйтіп қалды, неге бүйтіп қалды? Ал не деп жатыр? Алланы еске алу, зикрилла. Алланы еске алу мен жүректер тыныштық таппайтын ба еді деп Алла Тағала бізден. Мынау мысалы біреуге сен ұрсатын болсаң, сен денің сау ма сенің деген сөз мысалы үшін да. Сенің денің сау емес деген мағынада айтамыз ғой біз. Тура сол сияқты Алла Тағала айтып жатыр. Алланы еске алу мен жүректер тыныштық таппайтын ба еді сендерге не болған деп жатыр ғой. Және тағы бір аят айтайық. Осы Зариат сүресі бар. Зариат сүресі сол Зариат сүресінің 55-ші аятында. Бұны мен әкей айтып кетіп жатырмын. Кейін бір кісілер көріп, осын жаттаймын дейтін болса, табуына оңай болсын деп айтып жатырмын. Зариат сүресінің 55-ші аятында не дейді? Енді осы жерде зикр деп келмейді. Зәккер деп келеді. Зәккер деп келеді. Мысалы, бару, барамын, барғанда, барғанмен деген сияқты сөз ауысып отырады ғой. Бұл жерде зәккер деген не деген сөз? Бұл еске ал емес, бұл еске түсір. Ескерт, ескерт деп бұйрық бұл. Не дейді? Құранда Алла Тағала Зариат сүресінің 55-ші аятында айтады қажеке. Уәзәккер фәинна расында фәинна зикра тәнфәул мүминин. Ескерту мүміндерге ма? Пайда береді деген. Иә. Өйткені ескерту момындарға пайда береді деп жатыр. Бұл жерде зікір деген сөз немен келіп жатыр? Ескерту. Ескерту Бұл түрінде. ескертудің тағы бір мағынасы не? Еске түсір. Мысалы үшін адамдардың есіне түсір. Адамдарға ескерт, адамдардың есіне сал. Бағана айттық қой, еске алу, еске сақтау, ескерту деген мағыналарда келеді қажеке. Енді осы орайда мына нәрсе айтылады енді. Еске түсіру, бұл зікір деген қандай болу керек? Тілдің зікірі жаңағы айтып жатырсың. Бізге Ерсін деген ұстазымыз бар. Ерсін Әміре ұстазымыз. Алла ол кісіге екі дүниенің жақсылығын берсін. Өте көп сөздері бізге пайда берген. Сол кісі бізге айтатын еді. Мына тәсбих айырып отырасыз ғой. Мешітте мысалы 5-ден кейін, асырдан кейін Субханалланы 33 рет, әлхамдулиллаһ 33 рет, Аллаху акбар 33 рет айтып отырасың ғой. Сонда дейді да, егер сен соны Субханалла Субханалла деп, бұл зікір ғой. Субханалла Субханалла деп айтып отырсаң тіліңмен. Бірақ жүрегіңде ол болмаса, Субханалла Субханалла деп отырып бүйтіп басқа біреумен сөйлесіп отырсаң ше, егер ыммен жыммен, онда сен зікір айтып жатқан жоқсың дейді да. Тілің айтып жатыр, бірақ сенің жүрегіңде жоқ ол. Ол емес сауап. Ол сенің тіліңмен айтып жатқаныңды жүрегің растап тұру керек. Субханалла. Не айтып жатырсың? Осы сөздің салмағы қандай? Әлхамдулилля. Бұл не үшін айтылады? Аллаху акбар. Бұл не үшін айтылады? Сен соны ойлап отыруың керек дейді. Түсіндіңіз ба? Негізгі зікір бұл тілмен айту, оны жүрекпен растау, жүректің зікірі. Ғалымдар айтады, кімде кім зікір айтса дейді. Зікір айтса деген сөз жаңағы ля иляха илляллах, субханаллахи ва бихамдик, субханаллахил азим. Зікір айта берсе, бірақ оны тілімен айта берсе дейді да, тілімен айта берсе, бірақ ол жүрегінде жоқ болса, жүрегінде жоқ болса,
Ol adam tilimen aytkanı üçün Allah Taala meyrimdi qoy onun aqısın jemi savabın beruwi mümkin. Savabın bered inşallah. Bırak ne deydi? Bırak ol adam özgermeyt deydi. Nege? Ötkeni onun qanday minezi bar, jüreginde qanday qasattık, işitarlık, jek körüşlük, kör almaşılık bunun bar jürekte. Mına işitarlık degenge asqazanın tarlığın aytpaydı ol qajike. Bul jürektin tarlığın aytadı. Jürektin derti o. Dert. Bul özgermeydi. Nege? Ötken sen jüreginde emdep jatkan joqsın. Misal üçin mına men misal retinde aytayın. Mına jeriñe sızdawık çıkkanda sen mazdalasında mına jeriñe jaga beresin da bulay. Maz mına jeriñe jaga beresin, jaga beresin. Bär bir bet koy nege ketpeydi nou deysin da. Tuğra sol sıyaqtı sen tiliñ zikir ayta beret. Bırak sen özgermeysin. Senin minezin özgermeydi. Sol üçin mına kebir jigittir bizde men özgermeyim, men özgermeyim dep jatır go. Ütkeni ol zikir jürekke tüsüp jatkan joq. Allah Taala sonu aytıp jatır. Jürekter Allah Taala'nı eske alumen gana tınıştalmaytın dedi degen nerse. Bul jürekke tınıştık tüspeydi. Tüsünüz ba? Bul zikir degen nerseni biздин jürekterimiz zikir aytpaydı.